Қожайық жетшевичтің микрофон бергіле. Рысбаев Қожайық жетшевичтің. Комитет, ошыл уақытта комитет. Саламатсыздар, кешірім сұрайым. Оған соғысының ардагерлерінің іс-шараларымен кешігіп қалдым. Бірақ радиодан ұқтым, не болып жатқанын. Емі тергеуші болып істемеген деле кісілерге бұл белгілі да. Бұл школьниктерге деле белгілі да. Башында ле ер тоқымға қиыршық отырып алып өзінің шевінің берген указаниясын қынтықсыз атқарып сапар сақшысымен осы жерден айтпадым ба? Құранға қараған ал дедім. Мен мұны до конца көтеріп жүрдім. Бірақ бізді депутаттарды не деді? Алмасбек Шаршенов бас болып ел душманы боласыңар. 57-ші құрылған тетсертең топ-топ қалса қожайық жетшевич. Елдің душманы сен боласың. Біліп ал шуны десе. Біз болғаны ратқа шақырып бердік. Құрметті депутаттар, атқару билігі деп ат айтып отырады. Атқару билігіне тапсырманы мына беріп отырамыз. Сентябрьде заключение беріп отырам. Бүт мына ке тергеушілер оқып шықты да. Бердегі замечениялардың бары бар. Теосы жоқ. Ошол кездегі министр институцияға беріп отырам мен. Бұл ел аралық келісімге жатады деп. Мамбеталиева беріп отырады, жатпайды деп. Гонконгтан болбайды, берден болады деп сотты беріп отам. Аны ұқпастан қолы бұтты бұрап, сапар сақып баш болып, атқарылып бүткенден кейін комитетменен барып текшерелі. Ұлықбек мырза, мына сіздің атыңызды айтып, шотный палата текшерсін дегенде, Алмазбек Шаршеновтың атшысы келіп отады. Тоқтатпайсыз ба, Қожайық жетшевичті? Екі жолы мен тоқтатты. Бұлым не? Әзіргі ішіне әлі паз әзір не болған ішіне қамап қойып отады. Бұл шектісі басынан не біліп тұр ғой. Бізменен сөйлеспей тұрып, ошолдағы премьер министр депутаттардың атын жазбай тұрып, комиссияға келіп қойды. Мен өзімнің сөзімді айтқам. Ошондағы Османбек министр өзі сұранып атып көшеден Қожайық жетшевич комиссияда емі каникул болып қалды. Ел үшін, жер үшін емсілеріміне ақшаны не бір голосовать етіп береді екенсіңдер, біз аны шешеміз деп. Патриотический чувствоға ұрып бүт депутаттарды. Ошол эле сөз жерде айтылган. Стенограмманы көтөргүлө, бул жерде кыйын болуп депутаттар сүйлөп атпайбы кээбири? Биздин атыбызды айтып, ошолор кымыйып отуруп эчтеке айта албай колдоп берген. Мен комитеттин төрагасы болсом дагы сөзүмдү айтып, мына эки чечимдеги окубайсыздарбы? Эки чечимдеги замечениянын бирөө да аткарган жок. Өкмөт кийин эптеп-септеп алып келди, теосун. Печаты жок, колу жок. Менде бул жерде жазылып турат. Печаты жок, колу жок, алып келдиңер деп. Гонконгту исключит деп атабыз. Теону алып келгиле жок экен деп атабыз. Ошондо эмне үчүн тендер болгон жок деп жазып берип атабыз. Муну аткаруу бийлиги көңүлгө да алган жок. Уруп да койгон жок. Депутаттар сүйлөп элесиңер, биз алып келип беребиз. Кудабы ДНТС деген мамиле кылды. Мамиле микрофонун кошпойлу. Кыска аткарылгандан кийин биз текшерип аягына чыгал дегенде дагы до конца колу бутту урап сапар сакчы баш болуп жол бербей турду. Эмне үчүн Шадиевдин бухгалтери бар иштеп калат ТВЭда? Бул эмне? Бул көрүнүш тергөөчүгө эмне көрүнүш эмеспи? Эмне үчүн ал адамдар ошол жерде иштеп жүрөт? Бұл түздөн түз байланышы бар дегенді білдіреді. 150 миллионға түзілгенде ошонда 386 миллион деп алып келіп жатады. Ошонда кыйкырып чыктық, ошонда болып тұр дедік. Смек деген компания келді. Тендер кылсын, біз специально құрған компаниябыз. Біз құрып беребиз арзанға деп сунуштарын беріп жатты. Аны дағы көңілі ілген жоқ. АТВЕ-ны ким алып чықты? Бұл жерде РАЯ деген советник бар екен посольствода. Мына ошол берди деп туруп алып келишти. Эми колубуз кыска экен Кытай жагын текшере албай койдук. Айтып-айтып кала бердик. Буларды башында эле ошо тергөөчүлөр момундай-момундай кылгансыңар деп эле оптом алып барып камап коюш керек болчу. Эркелетпей эле. Берге келип айттырбай биз деген жүздөгөн ратификацияларды өткөрүп атабыз. Мына баарына депутаттар аткарылышын барып могуну кычка чал. Могуну тиги жаптык ал деп текшерип атабыз. Аткаруу бийлиги
Рахмат Кожоек Жакшыбекович. Кийинки сөз Мамашев Айсылы Турузбековнада. Дарслан Рысбекович, уруксат бы? Жок. Кадыркулов. Уруксат, уруксат. Мен Кожоек Жакшыбекович менен Канбек Капашевичтин суроолорун айтып кетейин дедим элем, кошумча. Аффилированность жанагы Сапар Исаковдун далилденди. Материалдарда, кылмыш ишинин материалдарында баары бар. Эми ал сот чечет го, бирок мен айтам, толугу менен далилденген материалдар бар. Жанагы мен кесиптешим айткандай, Сапар Исаков 2010 жылга чейин мамиле түзүп жүргөн материалдар да бар. Бул үчүн биз тетиги партнерлордон алыс жактан барып допрос жүргүздүк. Далилденчү материалдарды алып келдик. Мунун баары бар материалда. Ким турат, баары белгилүү. Thank you.